Ұлттық арнада бастау алған майдангер хаты арнайы жобасы әлі де жалғасуда. Жоба басталғалы арнамызға республикамыздың әр өңірінен хат арқалаған көрермен ағылуда. Олардың мазмұны да әрқилы. Біреуі амандық жеткізген хат болса, енді бірі елде ұнжырғасы түсіп жүрген туған туыстарына жігер беретін жазба. Ардақты және сүйікті ағамыз мамыр және үй ішімізге. Жағдайларымыз қалай? Денсаулықтарың жақсы ма? Мен де жүріп жатырмын. Ағай, өзіңіз көрген Ульяновск қаласы Еділдің батыс бойында. Өне бойы жел соғатта тұрады. Суық. Сіздерден көптен бері хат алмадым. Өткен айда хат телеграмма алып тұрып едім. Жақында екі газет алып оқып шықтым. Өз тіліңде сирек оқығасың ба? Өте қонығып оқисың. Газет жіберіп тұрғаныңыз өте жақсы. Елде жағдай қалай? Қиын шығар. Қанша қиын болса да, оған көнуге тура келеді. Біз қалай да жеңеміз. Жеңіс біздікі. Халықтың басына түскен бұл жағдай бәрімізге ортақ. Сондықтан біз өз отанымыз үшін қиналмай, жауға қарсы аттануымыз керек. Хат жолдаушы Сыдық. Майдангер атасының хаттарын көзінің қарашығындай сақтап жүрген Бибайша Аманшаева редакциямызға Қарағандыдан арнайы келіпті. Жазба авторы Сыдық Сатановтың 5 жыл ғұмыры қиян-кескі арпалысқан майдан даласында өтіпті. Беларусь, Украина, Калинин шайқастарында үнемі саптың алдыңғы қатарынан табылады. Ульяновскідегі танк училищесін тәмамдаған небәрі 20 жастағы бозбала осы 5 жыл ішінде танк командирлігіне дейін көтеріледі. Соғыс туралы сұрағанымызда Маншук Мәметова қайтыс болған кезде, сол енді жерленген кезінде, сол деревняның үстінен өтіп, сол жерге тағзым етіп, басына барып, еске түсіріп, тағзым етіп өткендерін айтқан еді. Және де түрлі қиын кезеңдерді басынан өткізіп, түрлі достарының көз алдында опат болғанын көріп, өзінің де ерлік істегендерін көп айтып отыратын. 1941-46 жылдар аралығында Сыдық Сатанов елге жалпы саны 250-ден астам хат жолдапты. Оның әрқайсысы жауынгердің айшықты өмірбаяны секілді. Майдан даласында қандай қиындықпен бетпе-бет келді, ажал оғынан қалай аман қалды, бәрі-бәрі қамтылған. Бейне бір көркем фильм бедерсің. Атаның қаттары енді тек біз ғана білмейік, біліп қана қалмайық, сол соғыста еткен сондай қиыншылықтарды, басынан өткізген қиын күндерді кейінгі ұрпақтарда біле жүрсе деген ниетпенен «Ғибратты ғұмыр» деген атпенен кітап жаздым. Бұнда атаның ата туралы жазылған қаттар, атаның өзінің қаттары, сол қаттар туралы жазылған, ата туралы жазылған мақалалар бәрін жинақтастырғанмын, топтастырғанмын ішінде. Ал хаттардың түпнұсқасын Бибайша Аманшаева болашақта мұрағатқа тапсыруды жөн көріп отыр. Майдангер атасының аты мәңгі өшпесін деп. Шынар Асанқызы, Ләззат Бектас, Тархан Әлбек, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық арнасы.